Омар радияллаху анхтың халифа болған кезінде бір оқиғаны айтады көп жағдайда қысқаша ғана. Бір күні Қағбаның айналасында күйеуін қатты сағынып жүрген бір әйелді байқайды. Тіпті өлең шығарып қатты сағынған. Ал ол кезде білесіздер, халифалардың кезінде жорыққа көп шығады. Әскердің қатарында Омардың бұйрығымен сол әйел кісінің күйеуі жорыққа шығып кеткен екен. Сөйтіп Қағбаны айналасында жүріп, күйеуін сағынғанынан өлең айтып естіп қалады. Сөйтіп Омар қасына келіп әлгі әйелі кетеді. Ей пәленшенің әйелі, не болды саған деген уақытта? Ерімді, азаматымды сағындым дейді. Омар ана дейді, үйіне барып әйеліне сұрайды. Шыныңды айтшы дейді. Әйелі күйеуін қанша уақыт сағынады деген уақытта әйелі төмен қарап ұялады. Енді білмеймін дегенге сөйтіп Омар айтады, енді еш нәрседен қысылма, айт қанша уақыт бір әйел кісі өзінің күйеуін сағынады деген уақытта 3 ай деген екен, ары кетсе 4 ай деген екен, ары кетсе 4 ай екен. Содан соң, сол сәттен кейін қараңыздар, Омардың халифа болып тұрып жасаған ісіне, содан кейін қаулы шығарады, бұйрық шығарады Омар. Бір кісі, бір ер кісі жорыққа шығатын болса, 4 айдан астам уақыт жорықта жүрмесін, отбасына қайтсын деген. Міне, қараңыздар, Омар халифа болып тұр. Сонда қарамағындағы сол халқын, және негізі Омардың өмір баянында бұндайлар көп кездеседі. Мысалға, бір жолдың да бір жануардың, қателеспесем, есек жануарының аяғы сынса, ол үшін Омар жауап береді. Яғни Омар түнімен көше аралап жүретін турасында көп оқиғалар бар, оқиғалар бар. Яғни, былайша айтқанда, бүгінгі тілмен халқының жағдайын ойлағандығын айтып отыр. Бұл жерде де мені қарай, бір әйел өзінің ерін, азаматын, күйеуін сағынып жатады да, сөйтіп келіп ақылдасып 4 ай. Не нәрсе түрткі болды? Омар халифа, оған еш нәрсе істемеседі, бірақ Алладан қорқады. Тақуа. Алланың алдында осы үшін жауап береді. Оған қаулы қабылдап, оған бұйрық шығармаса да еш нәрсе болмас еді, бірақ Омар соншама тақуалық ие болғаны, Құдайдан қорыққаны, Раббымыз Алладан қорыққаны, бір әйел кісін сондай неғып, жалпы қарамағындағы мұсылмандарға осыны берді. Оның нәтижесінде қаншама отбасы қуанды. Осының барлығына түрткі болған не? Әрине Омардың тақуалығы. Міне, басқа еш нәрсе емес. Өйткені ол Раббымыз Алладан қорыққаны. Ол күллікум раин. Барлықтарың бақташысыңдар, жауаптысыңдар. Ва куллукум раин, ва куллу раин масулун ан раиятихи. Әркім, әр бақташы өзінің қарамағындағылары үшін жауап береді деген хадисті толық түсінгендігі. Міне, біз де сондай болуымыз керек, көрдіңіздер ме? Әрбір адам егер солай әрекет жасайтын болса, онда бұл тақуалықтың бір белгісі. Сондықтан осы нәрселерді білуіміз керек. Аллаға тәуекел етуді, сабырлық етуді, риза болуды, яғни Раббымыз Алла Тағала бізге нәсіп еткен нәрселерге ризашылығымызды, қанағатшылығымызды білдіру. Осы нәрселерді біліп, түсініп, тек қана сөз жүзінде қалмай, бұлардың бәрі іс-әрекетке көшу керек. Бүгінде мұсылман әлемі осы іс-әрекетке мұқтаж, сөзге емес, тек қана айтуға емес. Мына сөзіміздің барлығы мына тамағымыздан төмен түспей қалмасын. Жүрекке бару керек, түсіну керек. Жүректен кейін ақылға салып, ол нәрсені жүзеге асыруымыз керек.